Бәріңе сәлем достар. Сіздермен бірге Админ KZ. Бүгін біз деген Тені және Бақыт деген түсіретін боламыз, түрме жайлы. Короче, кеттік. Лайктарыңды аямай каналға жазыңдар. Және комментарий жазып кетіңіздер. Кеттік. Түрме. Ей, достым, мына жер өте қорқынышты екен. Бұл жерге неге келдім екен? Өте қорқынышты. Сен қорқынып отырсың ба? Мен қорқайын деп отырмын. Ой, қорықшы, жігіт емессің бе, неге қорқасың? Шынымен сен қорықпайсың ба? Е, мен қорықпаймын, жігіт емеспін бе? Мен деген қазір ана жерге барам да, бум деп қорқытып жіберемін. Түсіндің бе? Ей, тыныш отыр, әйтпесе таяқ ішсін. Кезектен кезек келіңдер. Тамақ ал. Ух, ешкім жоқ па екен? О, качок. Ей, ана біздің құшақтайтын адамды өлтіріп тастады. Енді бізді кім құшақтайды? Қане, оны ұрып тастайық, жігіттер. Ме саған. Ме, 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 ме. Видеодан шықпай тұра тұр. Ме саған, ме, ме, ме. Тұра тұрыңдар. Видеоны лайк басыңдар, достар. Короче, сау болыңдар.